сәлеметсіздер ме достар менің атым регина косточкина мен қолдау орталығының өкілі боламын бүгін мен сіздерге біздің орталық және оның міндеттері мен мақсаттары туралы айтқым келеді сондай ақ сіздерді қолдау қызметінің негізгі бағыттарымен таныстыратын боламын біздің орталықтың мақсаты қазақстан республикасы кәсіпкерлер ортасын дамытуға үлес қосу қазақстан республикасы кәсіпкерлерінің құзыретті кластерін қалыптастыру сонымен қоса жас кәсіпкерлерге өз бизнесін ашуға көмектесу tablada. қолдау кәсіпкерлік орталығы алматы қаласының барлық аудандарында ортақ терезе қағидаты бойынша қызметтер кешенін көрсетеді біздің орталықта қалқа қызмет көрсету орталығы шағын қаржы ұйымдарысында барлық мемлекеттік және мемлекеттік емес ұйымдар орналасқан негізгі бағыттары әлеуетті ісін жаңа бастаған және жұмыс істейтін кәсіпкерлерді оқыту мемлекеттік қолдау шараларын алуға көмек көрсету рұқсат беру құжаттарын алуға көмек көрсету болып табылады кәсіпкерлікті оқыту үш бағытта жүргізіледі әлеуетті кәсіпкерлерді өзісін ашуға ынталандыру облыста жаңадан өзісін бастаған кәсіпкерлерді оқыту орнын таңдауға бизнесін жоспарлауға нарықты маркетингтік зерттеуге сату сатып алу нарықтарын зерделеуге маркетинг және жарнамаға сатуға сондай ақ жеңілдікпен несие алуға әрекеттегі кәсіпкерлер үшін келесі тақырыптарда біліктілікті арттыру курсын сынамыз. іскерлік коммуникациялар маркетинг және нарықты талдау көшбасшылық және сатуды басқару менеджмент кәсіпкерлердің навигациясы қаржы бухгалтерлік есеп салық салу персоналды басқару жобаларды басқару бизнесті автоматтандыру мемлекеттік сатып алуды басқару қатысушылардың қажеттілігіне қарай курстар базалық сондай ақ озық деңгейде ұсынылады егер мемлекеттік қолдау шараларын алуға көмек көрсету туралы айтатын болсақ онда біз мемлекеттік қолдау шаралары бойынша төменде көрсетілгендей жобаларға қолдау көрсетеміз бизнестің жол картасы 2020, жұмыспен қамту жол картасы 2020, қарапайым заттар экономикасы алматы жібек жолы өнімділік 2020. нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту мектепке дейінгі тәрбе және оқытуға мемлекеттік білім беру тапсырыстары бизнес жоспарда әзірлеуде және қаржыландырудың оңтайлы көздерін қолдау көрсетеміз мысалы эдб қазагро алматы финанс шағын қаржы ұйымдары МКО, КДБ, лизинг және тағы басқа сондай ақ алматы қаласы арнай экономикалық аймағы және алматы қаласы индустриялық аймағы сияқты индустрияландыру картасын енгізуге көмек көрсетеміз үшінші бағыт рұқсат беру құжаттарын алуға көмек көрсетуге келесі қызметтер жатады жер учаскесін пайдалану мақсатын өзгерту мысалы бұл жер учаскесін пайдалану мақсатын өзгерту жер учаскесін сатып алу жер учаскесін бөлу жер учаскесін пайдалануды да ұзарту төмендегідей жылжымайтын мүлік мәселелері бойынша көмек көрсету жылжымайтын мүліктің техникалық паспорты жылжымайтын мүлікті тіркеу инфрақұрылымдық желілерге қосылу мысалы электрге арналған техникалық шарттар сумен жабдықтауға арналған техникалық шарттар газдандыруға арналған техникалық шарттар сәулет құрылысының қорытындысын алу бұл яғни сәулет жоспарлау тапсырмасын алу құрылыс монтаж жұмыстарының басталғаны туралы хабарлама беру жарнаманы пайдалануға рұқсат алу заңды тұлғаны электрондық тіркеу жоғарыда қызметтердің барлығы тегін көрсетіледі біздің қасып қойлардан құрылған командамыз барлық көрсетілген қызметтерді сапалы ұсынуға қызығушылық танытады біз нәтижеге жұмыс істеуге және ең бастысы біз клиенттеріміздің қызметтерімізді жоғары бағалауына бағытталғанбыз сіздерді қолдау кәсіпкерлік орталығында күтеміз кездескенше